Менің ойымша сыбайлас жемқорлық бұл қарапайым тілде айтқанда адамның өз қызмет дәрежесін жеке мақсатта пайдалану. Оның негізгі белгілері пара алу немесе пара беру. Сыбайлас жемқорлықтың кері тартпалық әсері мемлекеттің бәсекеге қабілеттілігін едәуір төмендетеді. Қоғамда демократиялық қайта құруларды жүзеге асыруды тежейді және елдің халықаралық беделіне көлеңке түсіреді. Ең бастысы адамдардың қоғамның демократиялық негізіне деген сеніміне, заң мен әділдікке деген сеніміне және билікке деген сеніміне кері әсер ететіні хақ. Жасыратыны жоқ, сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес бүгінде елімізде мемлекеттік маңыз бар түйткілді мәселеге айналды. Оның себебі елбасымыздың өзі сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес туралы айтқанда, қоғамның көмегінсіз бұл жемқорлықты тоқтату мүмкін еместігін бірнеше рет атап өтті. Бұл әлеуметтік қауіпті құбылыстың пен күрестің өзектілігі айқын. Сондықтан біз сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресті ең алдымен өзімізден бастауымыз қажет.